Сіз кивиді жиі тұтынатын болсаңыз, ағзаға инфекцияның таралуы тежеліп, иммунды жүйе нығайып, жүрек қан тамырлары ауруының алдын алып, ағзаның қатерлі ісікпен күресуі артып, жүйке жүйесін жақсартады екен. Басқа жемістерден айырмашылығы, киви консервілеген кезде еш бұзылмайды. Киви дәруменге өте бай тропикалық жеміс. Оның құрамындағы жасуынық, калий, кальций, магний, лектин, фосфор, мырыш, темір, марганец, антиоксиданттар мен амин қышқылдары ағзаға өте пайдалы. Сондай-ақ жеміс Е дәруменіне өте бай. Біле білсеңіз, кивиді жеп қана қоймай, оны косметика негізінде пайдалансаңыз да болады. Сонымен қатар жемісте актидин бар. Ол ағзадағы ақуызды ыдыратуға көмектеседі. Кивиді кәуапты маринаттауға да пайдалануға болады. Мамандар кивидің өзінен бұрын қабығының да пайдасы орасан зор екенін анықтады. Себебі кивидің қабығында антиоксиданттар көп кездеседі. Ол терідегі натрий затын сыртқа шығаруға көмектеседі. Сондықтан киви қабығын тастап жібермей, одан маска жасап пайдалансаңыз, бетіңіздің терісі балғын күйінде болады. Жалпы киви адам ағзасына қаншалықты пайдалы? Бұл жемістің адам ағзасына пайдасы көп. Диетологтар кивиді витаминдер мен минералдарға бай керемет жеміс деп жазады. Шынында кивидің құрамында С витамині апельсинге қарағанда бірнеше есе көп. Сонымен қатар киви құрамында К мен Е витамині, фолий қышқылы, калий, литеин, магний, фосфор секілді ағза үшін аса керек қоректік заттар бар. Киви сонымен қатар пробиотик, яғни оның құрамындағы заттар ішектегі пайдалы бактерияларды тамақтандыруға көмектеседі. Олардың көбеюі мен дамуын жеңілдетеді. Бұл ас қорыту жүйесін сау ұстаудың өте тиімді жолы. Сонымен қатар киви денсаулықтың басқа да проблемаларының пайда болуына жол бермейді. Мысалы, ағзаның тыныс алу жүйесінің ауруларымен күреседі, қан тамырлары мен жүрек бұлшықеттерін нығайтуда және атеросклероздан сақтануда көмегі бар. Қаны қою, жоғары қан қысымына бейім адамдар күніне бір дана киви жеп жүрсе, аурумен күрескен болып саналады екен. Мұның себебі киви қан ұйғыштығын азайтады. Онда көптеген қан сұйылтатын дәрілерде болатын ағзаға жанама әсері жоқ заттар бар. Сондай-ақ жеміс қандағы триглицерид деңгейін 15%-ға дейін төмендетуге көмектеседі. Кивидің басқа да артықшылықтарына келетін болсақ, ол іш қатудың алдын алады, ас қорыту жүйесін жақсартады. Бұдан бөлек суық тиюге қарсы тамаша профилактика болып табылады. Бұл оның құрамындағы В12, С және К витаминдерінің мырыш, иммундық жүйені нығайтуға көмектесетін басқа да қоректік заттардың көп болуымен байланысты. Кивиді қалай тұтынған дұрыс? Кивиді сол күйінде жеуге немесе смузиге араластыруға болады. Кивиде С дәруменін сақтау үшін оны пісірмеген дұрыс. Оны қосымша ретінде де қабылдауға болады. Кивиді рационыңызға қосатын болсаңыз, оны диетолог дәрігермен кеңесіп алғаныңыз дұрыс. Егер сіз диетаңызға кивидің пайдасын көру үшін көбірек қосқыңыз келсе, оны көптеген рецепттерге оңай қосуға болады. Олар таңғы асқа жалғыз немесе грек йогуртының үстіне туралған күйінде қосу үшін тамаша. Міне тағы бірнеше керемет киви рецептке идеялар. Құлпынай киви смузиі, банан киви жеміс салаты, теңіз тұзы қосылған киви және лайм сорпасы. Видеоны соңына дейін көргеніңізге рахмет. Видео пайдаңызға жарасын, деніңіз сау болсын. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыз.